Bugün İpoterapiya жобасы аясында 1-ші маусым халықаралық балалар қорғау күніне орай 40 ерекше баланың қатысуымен мерекелік іс-шара өтті. İpoterapiya жүйке жүйесі зақымданған науқасты атқа міну арқылы емдейтін медицинаның бір саласы. Бүгінгі шараның мақсаты да балаларға көтеріңкі көңіл күй сыйлау, жылқы малына деген қызығушылықтарын арттыру, жылқыға деген қорқыныштарын жеңу, баламен қарым-қатынастарын жақсарту болып табылады. Жиынға ертегі кейіпкерлері қонаққа келіп, балалармен би билеп ойындар ойнатты, ән шырқады. 40 бала қазіргі таңда ем алып жүр İpoterapiya бойынша жобасы бойынша. Кезекте 20 бала кезекте тұр. İpoterapiya жоба аясында 20 шақты шара өткіземіз деп жоспарлап отырмыз.